Баспасөз халықтың көзі, құлағы һәм тілі. Демек, қалам ұстаған журналистер қауымының арқалаған жүгін жеңілдеуге келмес. Ал соңғы жылдары бұқаралық ақпарат құралдарындағы тіл сауаттылығы төңірегінде бірқатар мәселелер айтылып жүр. Сондықтан жас журналистердің жауапкершілікке қарап сауатты жазуы тиіс. Бұл тіл мамандарының бақ өкілдерінің кеңесі. Бүгін таразда бақтағы тіл сауаттылығы атты семинарда қаламды қару еткен журналистер қауымы бас қосты. Тіл жанашылары облысы қалалық басылымдарға жүргізген зерттеу нәтижелері бойынша сөз алды. Айталық өңірдегі басылымдарда сөз тіркесі көптеп бұзылатын көрінеді. Тіпті кей журналистер баспасөз парағына көптеп жүгінгеннен ақпараттарда шегі шығады дейді ел ағалары. Сондай ақ тіл мамандары журналистерге қысқарған сөздерден аулақ болып, ақпараттық мақаладан гөрі сараптап берген тиімді тұсы көп. Журналистер ой-пікірді қағазға түсіргенде, оның өзгелерге, яғни жұртшылыққа түсінікті болуын алдын ала ойластыру қажет. Екі ұшты ұғым беттіретін жайлар болмау керек. Жазған нәрсені кез келген адам оқыса да жатсынбайтын болуы үшін. Бәрінен де ойынан шығып, бәрінен де көкейкесін қозғайтын мақала болса, журналистің табысқа жеткен дейді профессор Самен Құлбарақ. Мен журналистерге осындай шығармашылық ізденіс. Газетті оқыған кезде құр ресми ақпарат емес, бір көңілің жадырап, бір ой салатын, толғандыратын, бір әдемі жақсы материалдар болса екен деп осы парақта отырасың. Өкінішке орай, мен алған газеттерде жоқ деп айтпаймын, ішінара кездеседі, бар, бірақ негізінен аз, тым аз екен. Сондықтан журналистер сіздердің құлақтарыңызға бұл бағытта алтын сырға дегім келеді.